Нью-Йорк полициясының аты затына сай емес. Немістің Дэвилд басылымы Нью-Йорктік полицияның пиар департаменті өзінің халық арасындағы беделін арттырып, жергілікті тұрғындардың сенімін күшейтпек болған әрекетінің сәтсіздікке ұшыраған туралы мысқылмен жазады. Нью-Йорк полициясының өзін-өзі жарнамаламақ болған әрекеті құптарлық бастама болатын. Өйткені қазір қаладағы тәртіп сақшылары жұрт алдында беделден жұрдай. Сондықтан пиар стратегтер осы олқылықты түзетпек болды. Бірақ жарнама операциясы сәтсіздікке ұшырап, полицияның абыройы айрандай төгілді деп баяндайды басылым. Полиция әлеуметтік желі қолданушыларынан өз қызметкерлерінің сәтті түскен суреттерін ғаламтор бетінде жариялауды ұсынды. Полиция аккаунтының 100 мыңға тарта жазылушыларының ішінен тек 4 сурет қана жарыққа шықты. Іле-шала тәртіп сақшыларын сергелденге салған дау басталды. Полицияны қаралауға белсене кіріскен Occupy Wall Street қозғалысының мүшелері Нью-Йорктік полицияға ішке жиналған бүкіл запыранын төкті. Топ өкілдері полиция қызметкерлері соққыға шыққан шерушілердің суреттерін жариялады. Бұл суреттерде бейбіт азаматтарға қарсы сақшылар күш қолданып, көзден жас ағызатын газ шашуда деп пікір жазылыпты. Осылайша полиция департаменті сасқан үйрек артымен жүзетінің кебін киіп отыр. Біз өз қызметімізді көрсету үшін әлеуметтік желілерді, мысалы Твиттерді кеңінен пайдаланамыз. Бірақ біздің бұл ісімізді түсінбеушілер де бар деп мәлімдеген Нью-Йорк полициясы өкілінің ақталған сөзінен Дэвилд үзінді келтіріпті. Абырой бедел тақырыбын қаузаған испандық Эль Паис өз оқырмандарына ақыштың ғаламторға ықпалының әлсірегені туралы жазады. Жуырда ғаламторды басқару ісі бойынша Сан-Паулуда ауқымды конференция өткізілген еді. Осы форумда сөз алған америкалық делегацияның жетекшісі Майкл Даниэл әлемдік интернет эстеблишменттің ұстанымына қарай бейімделуге тырысты. Құпия мәліметтердің жария болуы себепті 2014 жылдың қаңтарында ақш президенті Барак Обама интернет қолданушыларының алдында ыңғайсыз жағдайға ұшырады. Сондықтан біз инновациялық ұстанымдарды, экономикалық өркендеу мен адам құқын қорғауға бағытталған қажетті шараларды қолға алуға дайынбыз деген америкалық делегация басшысының сөзінен басылым үзінді келтіріпті. Конференция күн тәртібінде де осы мәселе басты тақырыпқа айналды. Бүгінде интернетті басқару мен қадағалау ісі барлық мемлекеттің ішкі сыртқы мүдделеріне сай келетіні анық. Сондықтан осы бағыттағы жұмыстар аясында Біріккен Ұлттар Ұйымына қарасты тәуелсіз әрі дербес құрылымның пайда болуы да мүмкін. Құрама Штаттар ғаламтор пайдаланушыларының сеніміне қайтадан ие болғысы келеді. Америкалық делегация басшысы Майкл Даниэл Сан-Паулудағы алқалы жиында жаһандық деңгейдегі тыңшылық әрекетке байланысты кешірім сұрауға да барды. Бірақ кейін өз ойынан айнып, ақыш киберкеңістіктегі өзінің билігі мен ықпалын интернет үкіметтің бақылауына беруге дайын екендігін мәлімдеді деп аяқтайды Эль Паис. Эль Паис басылымы тағы бір материалын Бразилияның болашақ президенті Дилма Русефке арнапты. Президент сайлауына 5 ай қалған кезде әлеуметтанушылар қазіргі билік басындағы мемлекет басшысының рейтингі күрт төмендеп кеткенін мәлімдеді. Полиция мен есірткі сатушылар арасындағы текетірес қарулы қақтығыс қаласса елді жайлаған жемқорлықтың кесірінен Бразилияның аса ірі Петробрас мұнай компаниясының акциялары жаппай құлдырауда. Петробрас компаниясына қатысты дауды ушықтырған Русефтің өзі болды. Осыдан бірнеше апта бұрын жасаған оның мәлімдемесін көпшілік құптай қоймады. Ақштағы Пасаден мұнай айдау зауытын сатып алып, 500 миллион доллар шығынға батқан Петробрас компаниясын жазғырған Русеф өз сөзінде мұндай қадамға бару үшін келісім шартты жан-жақты зерттеу керектігін айтып айыптады. Бірақ Русефтің өзі 2006 жылы жасалған саудаға бұрындық болғанын ұмытып кеткендей. Өйткені ол сол кезде ел президенті Лула да Сильваның дәуірінде министрлер кабинетінің басшысы қызметін атқарды, әрі Петробрас басқармасының төрағасы лауазымын да болған еді. Жаппай толқуларға төзіп келген Дилма Русефтің алдында тағы бір үлкен міндет тұр. Ол футболдан өтетін әлем чемпионатын ыңшыңсыз абыроймен атқарып шығу керек, деп жазады Эль Паис. Әр аттаған қадамың үлкен әсер қалдыратын жаяу жүргіншілер көпірі туралы америкалық Daily Beast басылымы жазыпты. Басылым Лондоннан Сингапур аралығындағы ең әдемі, креативті, технологиялық тұрғыдан ең үздік көпірлердің тізімін жасақтапты. Архитектуралық шешімдердің үздік жетістігімен ерек дизайнға ие батыл инженерлік құрылымдардың көрінісі болған бұл нысандар бүгінде мемлекеттер мен қалалардың басты көркіне айналғандай. Жаяулар көпірі тек қарым-қатынас құралы ғана емес, туристердің де жиі бас қосар орнын айналған. Келушілерге қойылар басты талап төменге қарамау. Бірақ сәулет құрылысының инновациялық ғажайып туындысына айналған мекенге келген кезде бұл ескертулер естен шығып кете береді, деп жазады Daily Beast басылымы.